саламатсыздар ма студенттер? Компьютерлік желілер пәнінен мен Утесова Гүлжан Истұрғанқызы сіздерге дәріс оқимын. Алғашқы дәрісіміздің тақырыбы компьютерлік желілер түсінігі. Алдымен компьютерлік желілер пәнінің негізгі мақсатымен сіздерді таныстырып кетейін. Компьютерлік желінің негізгі мақсаты желіде таратылған қорларды бірігіп пайдалану. Компьютерлік желі арқылы қолданушылар бір-бірімен ақпарат алмасады, ортақ ақпаратты сақтау құрылғысы мен оргтехникаларды пайдаланады. Сонымен қатар қорларды бірігіп пайдалану уақыт пен қаражаттың үнемділігін қамтамасыз ету, студенттерді есептеу жүйелерімен және компьютерлік жүйелермен таныстыру, желілік бағдарламаларды қондыруды үйрету болып табылады. Компьютерлік желі қазіргі уақытта қарқынды дамып отыр, сондықтан бұл пәнді игеру үшін осыған дейінгі оқып келген кәсіби пәндеріңіз, мысалы ақпараттар теориясы, дискретті математика сияқты пәндерден алған білімдеріңіз компьютерлік желі пәнін меңгеруге өзінің септігін тигізеді деп ойлаймын. Осы бүгінгі дәріс аясында кездесетін кілттік сөздерге тоқталып кетем. Желі, ақпараттық желі, канал, хаттама және ақпараттық. Бүгінгі дәрісіміздің жоспары негізгі анықтамалар мен терминдер және желілерді қолданудың артықшылығы. Негізгі анықтамалар мен терминдер компьютерлік желілер дегенімізге ең бірінші анықтамасына тоқталып кетейік. Компьютерлік желілер дегеніміз коммуникациялық құрылғыларды, яғни байланыс құрылғыларын тиімді пайдалану мақсатында бірыңғай деректерді алмасу арнасына біріктіретін компьютерлік желілер тобы. Компьютерлік желілер екі үлкен топқа бөлінеді. Бірінші жергілікті және ғаламдық. Әрі кішігірі мысалы корпус арасында кампус деп аталады. Бірінші төменгі жылдамдықтағы компьютерлік желілер, яғни оның жылдамдығы 10 мегабит секундқа дейін. Екінші орташа жылдамдықтағы компьютерлік желілер, оның жылдамдығы 100 мегабит секундқа дейін. Үшінші жоғары жылдамдықты 100 мегабит секундтан жоғары жылдамдықта тасымалданатын желілерді атаймыз. Компьютерлік желілер тарату ортасына байланысты да екі үлкен топқа бөлінеді. Кабельдік арналар және сымсыз арналар арқылы таратылады. Кабельдік арналарға үй телефондары кабель арқылы тартылған желілерді атаймыз. Ал сымсыз арналар олар біздің қазіргі таңда қолданысқа ие Wi-Fi желілерін атауға болады. Сонымен бірге компьютерлік желілер архитектурасында ол да екі топқа бөлінеді. Клиент серверлі және бір рангты компьютерлік желілер болып. Мына суретте көрсетілгендей, оң жағымызда бір рангты компьютерлік желілердің суреті бейнеленген, екінші жағымызда, сол жағымызда клиент серверлі архитектуралы компьютерлік желілердің құрылымдық схемасы көрсетілген. Өз дәптерлеріңізге немесе онлайн осы нені келтірілген құрылымдық схеманы түртіп алуға болады. Желілік операциялар жүйесіне қарай біздерде де тоже төрт топқа бөлінеді компьютерлік желілер. Windows, Unix, NetWare және Cisco. Желі құрамына енетін негізгі жабдықтарға желілік компьютерлер, адаптерлермен жабдықталған байланыс каналдары, оған кабельді, ғарыштық, сандық, сигнал түрлендіргіштер және желілік құралдар. Желілік құралдарға мысалы кәдімгі хаб, модем, күнделікті пайдаланып жүрген маршрутизатор,
Тағы қандай, мысалы? Қолданылатын неше түрлі желілік құралдар жабдықтармен таныс боласыздар. Қазіргі лекцияның дәрісі аясында осы байланыс каналдары ұғымына қысқаша тоқталып кетейік. Байланыс каналдары дегеніміз желілік құрылғылар мен байланыстың физикалық құрылғысы көмегімен байланыс линиялары бойынша құрылады. Байланыстың физикалық құрылғылары коаксиалдық кабельдер, оптикалық каналдар арқылы немесе эфир негізінде жасалынған. Коммутациялық желілердің физикалық каналдары және коммутация тораптары өзара әрекеттескен ақпараттық жүйелер арасында логикалық каналдар арқылы бекітіледі. Логикалық каналға бұл жерде бізде анықтама беріп кетейік. Логикалық канал дегеніміз бұл бір жүйеден екінші жүйеге мәліметтерді тасымалдаушы канал. Негізгі анықтамалар қатарына компьютерлік желілердің пәні бойынша хаттама деген түсінік кездесетін болады. Соған да анықтама беріп кетейік. Хаттама дегеніміз бұл бір немесе бірнеше құрылғылар арасындағы ақпаратты айырбастау процедурасы мен ережелер жиынтығы. Екінші тақырып бойынша желілерді қолданудың артықшылықтарына тоқталу деп. Компьютерлік желілер ақпаратты жөндеп, жеткізу жылдамдығын қамтамасыз ететін компьютерлерді біріктіру болып есептелінеді. Желіге біріктірген компьютер ақпаратпен алмасады, немесе сонымен бірге ақпаратты сақтау құрылғысы мен сыртқы құрылғыларда пайдаланылады. Желінің көмегімен ақпаратты және ресурстарды бөлуге болады. Жеке компьютер көтер алмайтын жүктемені бұл жерде жұмыс станциясы арқылы жүзеге асыруға болады. Компьютерлік желілер ақпараттық ресурстарды қолдануға мүмкіндік береді. Төмендегіде ақпараттық ресурстарды олар бумалар, файлдар, қолданбалы программалар, ойындар және мәліметтер базасы. Бұл ақпараттық ресурстар өте қол жетімді, әрі бір мезетте, бір уақытта өзара байланыс немесе желілерді қолданудың тағы бір артықшылықтарын атап өтеп, компьютерлік желі бір мезгілде перифериялық құралдарды, сондай ақ төмендегі құрылғыларды қолдануға мүмкіндік береді. Мысалы, бір мезетте факс модемдер арқылы көмегімен ақпараттарды тасымалдауға мүмкіндік береді. Компьютерлік желі мәліметтердің бүтіндігін қамтамасыз ететін файлдар мен жазбалардың тосқауылды ескере отырып, барлық қолданушылардың жалпы мәліметтер қорына бір мезетте енуді қамтамасыз ететін көп пайдаланушылық программалармен жұмыс істеуге мүмкіндік береді. Осы дәріс аясында соңында біздер бекіту сұрақтарын келтіреміз. Ол бекіту сұрақтары 5 сұрақтан тұрады. Оларға өздерінше осы дәрісті меңгергеннен кейін қысқаша жауап беруге болады. Біріншісі, компьютер желі туралы түсініп, ол жерде қысқаша дәріс аясында немесе қосымша әдебиеттер арқылы да жауап беру болады. Екінші, желілер туралы. Үшінші, желіні қолданудың тиімділігі. Төртінші, желілік қондырғылар. Бесінші, желілерді қолданудың артықшылықтары. Дәріс соңында сіздерге әдебиеттер ұсынылады. Бұл әдебиеттер силабустағы осы пәннің силабусында негізгі әдебиеттерге жататын және қосымша әдебиеттер жататын әдебиеттер тізімінен алынған. Бұл сіздерге өте қол жетімді. Smart Arsu немесе біздің онлайн библиотекаларымыз арқылы бұл әдебиеттерді оқып қарауға болады. Бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.